Армысыз ардақты ағайын, мектепте хиджаб мәселесі неге жиі көтеріле береді? Қоғамның арасына іріткі салғысы келіп отырған топтар бар сияқты. Домбыра харам деп насихат жүргізгендердің көздегені не? Қолына домбырасы жүрген бабаларымыз сонда күнәһар болғаны ма? Енді ұлттық аспапты үйрену оқушыларға міндетті бола ма? Домбыра аспабын үйрету оқу бағдарламасына енгізілсін. Алматы әкімі тұрғындар үніне қашан құлақ асады? Алматы қаласының тұрғындары WhatsApp-ымызға талап етіп жатыр. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызға сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Жаңа оқу жылы бастала салысымен мектепте хиджаб мәселесі ушыға түсті. Қыздардың орамалмен оранып жүру тақырыбы бір сәтке де талқыдан түскен емес. Тіпті шенеуніктер де шетінен пікірлерін білдірді. Әуелі министр Аида Балаева сөз алды. Ол мектепте бала ең алдымен сапалы білім алуы керек деді. Мәжіліс спикері де осындай ұстанымда. Мектепті біз саяси немесе діни бір ағымдардың ортасына айналдырмауымыз керек. Ол білім ордасы. Ол жерде білім беру керек мектепте. Сондықтан оны біз балаларды немесе оқытушыларды басқа мәселеге алаңдатпауымыз қажет деп мен ойлаймын. Және де министрліктің заң бойынша қандай форма киетін стандарттары бар ғой. Сол стандарттарды ұстану керек. Балалар өздері кәмелеттік жасқа жеткеннен кейін олар өздері таңдайды. Қандай жолмен жүреміз? Жауапты министрлік не дейді? Солай болуы тиіс. Заң бойынша нақты бір форманы бекітсе, бағыну керек. Талап ортақ дегенге саяды. Депутат Заитов әр құзырлы органның өзіне тән киімі болатынын еске салды. Сол сияқты бұған да бекітілген ереже секілді қарауға шақырды. Бүгін мектепте хиджабтың дауы туатын болса, онда ертең әскер мен полицияда да көтерейік бұл әңгімені. Намаз оқитындар қысқа балақпен басына мынандай түрбан байлап жүрсін. Неге біз оған тоқтау қоямыз? Бұл деген мұсылманша киім. Бірақ енді сен әскерде, полицияда өзінің формасы бар ғой киетін. Мектепте де дәл солай министрлікпен бекітілетін формасы бар. Соны кей болды басқаша дейміз. Байқап қарасақ, жыл сайын осы мәселе бізде қылтиып шыға береді. Шынымен оқу басталғанда хиджаб, орамал тағу тақырыбы күн тәртібінен түспей қояды. Бірақ мәжілісменнің сөзіне қарағанда бұл жайдан жай діни емес сияқты. Еркін мемлекет. Бірақ діни атрибутиканың айналасында әңгіме туатын болса, шешімді тиісті жауапты орган министрлік айтуы. Министрлік бекіте ма норма? Тақпайсың дей ма? Тағасың дей ма? Тағасың. Болды ғой, оны неге біз осы жыл сайын осы хиджабтың әңгімесін жыл сайын алып шыға береміз? Менің түсінігімде осы арқылы қоғамның арасына іріткі салғысы келіп отырған топтар бар сияқты. Діни тұрғыдан теріс насихат жұмыстарының әсіресе әлеуметтік желіде күшейіп кеткеніне депутат Сүлейменова алаңдап жүр. Айтуынша TikTok-қа тәк-тәк дейтін уақыт жетті. Ақпарат министрлігі нақты бір шектеу шараларын енгізу керек деген пікірде. Діни тұрғыдан теріс әсердегі бір насихат жұмыстары жүргізіліп жатқандығын көріп жатырмыз. Бұл енді құзыретті орган ақпарат министрлігі. Біз бұл мәселені де көтергенбіз. Бәлкім қазіргі таңда заң аясында бұндай құзыреттілік бар. Ақпарат министрлігі TikTok-тың басшылығын шақырып, осы пабликтерді ашып көріп, ұлттық қауіпсіздіктің мәселесінде, ұлттық құндылықтарды насихаттау мәселесінде нақты шектеулерге бару керек деп ойлаймын. Жұлдыз ханым желіден домбыра харам деген видеоларды көріп жағасын ұстапты. Әріптесі Аманжол Әлтай да мұндай контентті көріп шошып кеткенге ұқсайды. Дабыл қаққан халық қалаулысы домбыраға тиісу ұлтқа тіл тегізу деп қабылдайтын жеткізді. Өкінішке қарай, бүгінгі қоғам арасында әлеуметтік желілерде домбыра аспабына деген шабуылдар ұлттық дүниетанымымызға жат қауіпті пікірлер көбейіп барады. Әсіресе діни жат ағымдардың жетегінде кеткен кейбір Қазақстан азаматтары жұртты адастыратын теріс пікірлер таратуда. Бұған әлеуметтік желілерде желдей есіп жүрген домбыра харам деген секілді адам шошытар алып қашпа сөздер дәлел. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Демек, домбыра ұлт деген ұғымның мазмұнын ашатын мәнге ие.
ұлттық аспаптың екішегі ежелгі заман мен осы заманның сырын шертеді деп Рим папасы елімізге келген соңғы сапарындағы сөзін домбыраға арнағаны тегін емес. Домбыра қаттылық пен жұмсақтық үйлесімі. Домбыраның екішегі ежелгі заман мен осы заманның сырын шертеді. Домбыраның үні қайшыласқан әлемнің жауыздық пен мейірім, соғыс пен бейбітшілік, сүреңсіздік пен сұлулық арасын жалғайтын үйлесім. Домбыра туралы айтқанымды естіп, мені музыкант деп қалмаңыздар. Қазақ халқының осынау жалпақ дала мен жалпақ жаһандағы өмір сүйгіш қасиетін айту үшін киелі аспап тіл ұшына оралды. Содан кейін қара домбыраны тұтас қазақ мәдениетін насихаттаушылардың үздігі нақ осы пантифик болғаны даусыз. Оған ризашылығын білдірген Қасым Жомарт Тоқаев қонақжай қазақ жерінен естелікке домбыра сыйлағаны бар. Все говорят о том, что самый лучший пропагандист татарской культуры, в частности вот нашего национального инструмента домбре, является именно Тапаревский. Сейчас это очень популярно именно среди молодежи. А после ваших слов, я думаю, интерес к домбре будет проявлен не только в Казахстане, что вполне естественно, но и за пределами, поэтому я вам очень благодарен. Поэтому я вам приготовил сувенир от имени слова. Мемлекет басшысының мектепте домбыра үйрету сабақтарын енгізу қажетті әрі дұрыс бастама деген сөзін министрлік ескерусіз аяқсыз тастамауы тиіс. Мәжілісмен Аманжол Әлтай бір қатар ұсыныс жасады. Мектептерде ән күй сабағында домбыра аспабын үйрету оқу бағдарламасына енгізілсін. Екінші, бұқаралық ақпарат құралдарында, радио және телеарналарда домбыра аспабының құндылығын ашатын ән, күй, жыр, терме, айтыс өнерлері көбірек насихатталсын. Үшінші, құзырлы органдар, дін істері жөніндегі уәкілетті орган теріс ағым жетегінде кеткен адамдармен жұмыс жүргізуді күшейтуі тиіс. Сонда домбыра тартқан ата-бабамыз күнәһарлар болғаны ма дейді Ерлан Қошанов. Ол мұндайларға заң жүзінде тыйым салу керектігін айтады. Домбыра харам деген әңгіме шықты, көрдіңіздер. Айтып жүрген азаматтарға мен айтар едім. Біздің ғасырлар бойы қолына домбыра ұстап жүрген бабаларымыз сонда күнәһар болғаны ма? Былай қараса, солай ғой. Сондықтан бұл жерде біз теріс діни ағымда жүрген заңға қайшы, конституциямызға қайшы әрекет етіп жүрген ондай діни ағымда жүрген азаматтарға әрине заң жүзінде тыйым салуымыз керек. Тыйым демекші, енді Қазақстанда шенеуніктерге қарсы петиция жариялауға рұқсат жоқ. Сенат петиция жіберудің тәртіпі бекітілген заң жобасын мақұлдады. Согласно закону, сейчас они косвенно уже граждане на это могут действовать. Вы знаете, сейчас идет выборность акимов сельских округов, акимов районов. Также любой министр, когда утверждается на должность, он проходит согласование в парламенте, который выбран тоже народом. Так что здесь косвенное уже участие граждан уже здесь имеется. Напрямую подавать петиции не могут, да? Мы просто не можем. В законе это четко прописано, нет? Енді ісі шала шенділердің үстінен қол жинай алмайсыз. Интернет нашар деп Мусинге қарсы жариялаған петиция қабылданбай. Алматы қаласының әкімі Досаевты да орнынан тайдыру мүмкіндігі келмеске кетті. Бір адамның атынан емес, 57 мың адамның атынан келіп тұрмын. Енді әлеуметтік желілерде барлықтарыңыз білетін шығарсыздар және Тоқаевтың еститін үкіметімен жаңа Қазақстанда өмір сүріп жатырмыз деп ылғи жиі айтасыздар. Менің сізге қояр сұрағым, сіздің жеке басыңызда даулы мәселелер өте көп болады. Соның бірі, дәл қазір 57 мың адам сіздің Алматы қаласының тұрғындары, оның ішінде Алатау ауданының тұрғындары да бар, атсапыңызды талап етіп жатыр. Неге осы адамдардың үніне құлақ аспасқа? Неге орныңызды босатпасқа? Негізі шаһар басшысына айтылатын сын өте көп. Жиын сайын оның отставкасын сұрайтын тұрғындар да жетіп артылады. Алайда оған күйіп пісіп жатқан Досаев жоқ. 57 мың ішінде кім тірі кім тірі емес деген жаңағы өздеріні біріншіден енді бот фермалары жақсы жұмыс істеп жатқан шығар. Неғылғаннан өткен ішінде қойған фамилиясы жоқ, иіні жоқ адамдар неғылғаннан кейін петицияға қарап отырмын. Қала деген тірі механизм күн сайын бір емес болып отыр. Әкім ретінде енді білмеймін, сіздің енді пікіріңіз маған да маңызды шығар, бірақ мен туралы, жұмысым туралы қалай неғылатынын
Енді межеге тағайындаған менің мемлекет басшысы өзінің шешімін шығарған шығар. Ал сіз бұған не дейсіз? Біздің пікірге алып қосарыңыз бар ма? Мендеше YouTube-тағы ресми парақшамызға кіріп, осы видеоның астына комментарий қалдырыңыздар. Бірге талқылаймыз. Хабарымыздың кезекті санын алса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, мен өздеріңізбен қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.